Әлжанана мешітінің бас имамы Ермек Мұқатайдың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Радикалды діни ағым идеологиясындағы қазақты исламнан бөліп қарау мәселелері жөнінде. Біздің қазақты жаңағы жерде бір мәңгөр, дүдема, дүмші, дінсіз бір халық ретінде көргілер келетіндер де бар. Осы бүгінгі күнге дейін мысалға Қазақстан тәуелсіздік алмағанға дейін мүмкін жаңағы жерде қазақты не ел басқара алмайтын, не мемлекет басқара алмайтын, немесе жаңағындай бір қарапайым мемлекеттің іс қағаздарын жүргізе алмайтын бір халық ретінде көрулер әбден мүмкін, әбден болды десе де болады. Бірақ Аллаға шүкір, қазіргі таңда міне неше жылдан бері егемендік алып, тәуелсіздік алып, елбасымызбен бірге мысалға осы жолды жүріп келе жатырмыз соғыстың артында. Соғыстың жаңа жерде бастамасыменен қазақ елі бүткіл дүние жүзіне танылды. Қаншама елдер, мемлекеттер, ұлттар мен ұлыстар қазақ елін мойындады жаңағы ел ретінде, халық ретінде. Қазақта ел бар жаңа жерде, бұл елдің өзінің мемлекеті бар, жері бар, шекарасы бар деген сияқты ата заңы бар дегендейше мойындалды. Енді соның ішінде ойлап қарайтын болсаңыз, осындай бір ұлағатты үлкен жаңа жерде елбасының сөзінен айтқан сияқты, біз тікелей Алтын Орданың мирасшысымыз деген сияқты, біздер сол Алтын Орданың ар жағында көк түркі бар, түркілері бар, оғыз бар дегендейші, тұран бар дегендей, сондай бір үлкен алпауыт мемлекеттердің бір кездерде империя мемлекет құрамында болған, империя құрған халықтың ұрпақтары ретінде біз бір дінсіз мәңгүрт болуымыз ақылға сыймайтын жаңа жерде қисынсыз, болымсыз жерге пышақ салған бір әңгіме болып табылады да бұл. Өйткені Алла тағала айтады, біз дейді жер әлеміне бүткіл халыққа бір әрбір халыққа пайғамбар жібергенбіз дейді. Яғни пайғамбар бармаған халық жоқ. Соның ішіне қазір тарихшылар зерттеп отыр. Ислам тарихшылары болсын, бұл түркі зерттейтін ғалымдар болсын мысалға, қазақ обаста ислам болған, сонау Ибраһим пайғамбардың заманынан бері мұсылман болған екен дейді. Оған деректі талып қарасаңыз, біз қарапайым бір нәрсе, бұл біздің мына немізде түркістандық медреселердің барлығында күні бүгінге дейін оқытылады. Қабір сұрақтардың ішінде бұл енді бір нақты бір кесіп кесіп айқын бір дәлел бола қоймайтын шығар, бірақ халықтың ішінде сондай түсінік бар. Халық айтады, біз дейді қабір сұраққа түскен, қабірге түскен кезде қабір сұрақтардың біреуі кімнің милләтінәнсің дейді жаңағы. Раббың кім, кітабың не, қай діндесің, дінің не деп сұрап келген кезде кімнің милләтінәнсің деген сұрақ сұрайды. Сол кезде біз жауап береді екенбіз, Ибраһим алейхиссаламның милләтінәнбіз дейміз. Ибраһим алейхиссаламның милләтінән деп, милләт деген не? Бірінші, милләт деген ұлт деген сөз, екінші, дін деген сөз. Біз Ибраһим алейхиссалам дінде болған, Тәңірді, Құдайды жалғыз, Алланы жалғыз деп өткен бір халықпыз. Өзіміздің мәдениетіміз, дәстүріміз, салтымыздың еш біреуі бұрынғы уақытта да, бүгінгі күнде де, соңғы дініміз исламға да ешбір қайшылық әкелмеген жаңағы жерде. Оны халқымыздың күнделікті өмір сүруін егер қарапайым алатын болсақ, бір кездердегі білімнің, ғылымның ордасы болған Бұхара, Самарқандтар, Түркістандар, Тараздар мысалғашы, бұлардың барлығы мәдениеттің ошақтары болған. Осылардың өздерінде осы салт, осы дәстүр бар еді, бірақ қазіргі таңда кеше келіп алып жаңағы жерде бұл халық дәстүрсіз, дәстүр діннен емес, әдет діннен емес, ғұрып діннен емес дейді жаңағы жерде ше. Қарайды, жарайды, салттың әдеті жоқ болсын, дәстүрі жоқ болсын, ғұрпы керек емес, дінсіз болсын, мақұл. Оған да көндік делік мысалға ше. Тек қана Құран және сүннет деп айтайық, бірақ Құран Алланың жаңағы жерде бұйрығы болатын болса, сүннет пайғамбардың жүріп өткен жолы ғой. Бұл халықтың да жүріп өткен жолы бар, жолы бар жаңағы жерде. Әрбір Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы дейді мысалға ше, Тәуке ханның жеті жарғысын ал, қай қайсын алсаңыз, бұлардың барлығы сол бабаларымыздың біздер үшін салып берген сара жолы. Бұлардың ешбіреуі айна қатесіз Құраннан айнаған жоқ жаңағы жерде. Құраннан айнаған жоқ. Бұлардың істеген істерінің, бұлардың салған жолдардың барлығы не болды? Сүннет деп саналады. Өйткені сүннет деген жол, жүріп өту, жол деген сөз. Пайғамбарымыз өзінің салтыменен, дәстүріменен, сол уақыттағы жаңағы жерде әдетімен, ғұрпымен өмір сүре отырып, исламды біздерге таратып жеткізіп әкеп берді пайғамбарымыз. Пайғамбарымыздың жаңағы жерде не істесе де пайғамбарымыз илхамды, сезімді, білімді, ғылымды Құраннан алатын жаңағы. Құраннан алу арқылы үйретіп отырды. Ал енді қазіргі таңда қарасаңыз, тұратта жоқ, анау болмайды, мынау болмайды деп бәрін шектеп алып тастаған күннің өзінде ондай болатын болса, сіз мемлекеттің қойған жол ережесіне онда бағынбай ақ қойыңыз. Ол да дәстүр, ол да әдет. Оңға жүр, солға жүр дейді жаңағы жерде. Ол Құранда жазылған жоқ ондай жерде. Мәшинені өстіп айда, немесе мәшинен жаңағы жерде мотордың жұмыс істеуі белгілі бір физиканың заңдылықтарына бағынады мысалға. Ол физиканың заңдылықтарына бағынбаса, ол мотор жүрмейді, істемейді, көлігің қозғалмайды жаңағы жерде. Жетем деген, барам деген жеріңе бара алмайтындай дәрежеде боласың да. Демек
салт та, дәстүр де, әдет те, ғұрып та осының барлығы тікелей Құраннан алынып, халық күнделікті өміріне бұны әдетке айландырып, ғұрыпқа айландыра білген. Мысалға. Яғни, қараңыз, Құранда Алла Тағала бүйтіп айтады. Я әмрул мауруф дейді. Нәхәуна анил мункар. Жақсылықты әмір етіңдер, жамандықты тыйыңдар дейді. Енді жақсылықты әмір етіңдер деген нәрсе не? Қандай жақсылық? Мағруф деген сөздің түбірі ғұрыптан келеді. Ғұрып, әдет ғұрып деймін, кәдімгі қазақтың өз сөзі, төл сөзі. Жаңағы тікелей Құраннан алып отыр, ғұрып деп отыр. Демек, халық не істесе де, бұны жақсылық үшін істей білген. Ол беташары, сәлем салуы, отқа май құюы, жаңа жер ана, күн ана. Мен бұл сөздерді айтуға қорықпаймын. Өйткені біздің күніміз, анамыз, күніміз, жеріміз де анамыз. Жаңағышы. Алла Тағала осының бәрін біздер үшін жаратты. Біз пайдаланды, бірақ біздер отырып ап, айға, күнге, суға табынып жатқан жоқпыз, отқа табынып жатқан жоқпыз жаңа жерде ше. Біз олардың жылуын, яғни күнделікті физиканың барлық жаңа заңдылықтарын пайдаланған сияқты, бүткіл әлемдегі табиғаттағы заңдылықтардың құбылыстарын біз пайдалану арқылы бойымызға сіңіріп, сол арқылы Алланы танып, Алланы тек қана жалғыз деп, осының бәрін тек жалғыз жаратушы бар Құдай Тағала деп білген халықпыз.